Ал енді мынаны уақыт тұрсам, ыңғайсыздау болар. Мынадай өнерден кейін осындай айтып жатқан ғылыми әңгімеден кейін мен де сол енді осы аудиторияға лайықтап қазір ой пікірімді айтқым келеді. Маны оқып тұрғаннан гөрі. Онда былай бастағым келіп отыр. Ақан қай кезде өмір сүрді? Біз қай кезде өмір сүріп отырмыз? Нешінші ұрпақпыз біз? Біз үшінші ұрпақпыз ба? Тарихшылар 30 жылдан береді ғой. Әр ұрпаққа сонда 33-ші ұрпақ шығармыз. Бірақ әр ұрпақтың тұлғаны тануда өзінің ерекшеліктері бар. Бірінші Ақанды қалай таныды? Оны қалай таныды? Қазақ газетін қарасақ, қазақ газетінде қаншама мақалалар шықты, қаншама мынау Ақанның жазусызылды деген бағалаған сондай мақалалар бар. Қарсы жазылғандар да болды, оны жасыруға болмайды. Мысалы, атақты Айқапты шығарушы Ақанмен келіспеген баяғы түркілік түркі жазуымыздан біз қол үзіп қаламыз ғой. Мына жағымыз татар, мына жағымыз башқұр, мына жағымыз дегендей сөздер айтты. Оны да естен шығармау керек. Екінші, мінекей әр ұрпақ Ақанды өзінше танып жатқан сияқты. Осы әр ұрпақтың өзінің тану ерекшеліктері бар ма деп ойлаймын. Бірінші тану кезеңі. Ақан әліпби жасады. Мінекей тіл құралын жасады. Қазақ тілінің тұңғыш грамматикасын жасады. Орыс тілінің тұңғыш грамматикасын кім жасады? Белгілі ғой енді. Ломоносов шығар. Ол грамматика немене деді? Государственный деп солай айтты. Грамматиканы мемлекеттік грамматика дейді. Ақанның грамматикасы мынау әркімнің бір қойын қоншында жүрді. Сөйтіп 3 айдың ішінде сауаттанып шықты. Кейбір деректерге қарағанда Ақанның төте жазуымен 3 айда сауатты. Мен бірінші Ақан танудың жолын айтып отырмын. Екінші кезең Ақанның өзі біраз жабылып қалды. Онан кейін Ақанның өмірбаяны шыққан еңбектері соған баға беру кезеңі болды. Енді үшінші кезең Ақанның тұлғасын қалай танимыз? Осыны ғылыми негізде танысақ деймін. Алдымен оны неге айтып отырмын? Бірінші, мына Шерағ Ақан термин жасады деген белгілі ғой. Мұнша термин жасады, есеп хисабы да тұр. Бұл енді констатация. Осыны қалай ғылыми негізді айтамыз біз. Енді мен айтсам, қараңыздар. Септеу дегенді қалай түсінеміз? Септік жалғауы, септік дегенді қалай түсінеміз? Бұл тұрмыстық сөз. Міне әжелеріміздің ұршық иіріп отырған көз алдын елестейді. Сол тұрмыстық сөз мінекей. Анау шүйке, мына жағында ұршық, мына шүйке жүндей. Мен сол шүйке жүн бітіп қалғанда тағы шүйке жүн салады да, ананы септеп жалғайды. Соны септеу. Міне көрдіңіздер ме? Сонда тұрмыстық сөзді қандай деңгейге көтерді? Ғылыми деңгейге көтерді. Яғни ғылыми ой санамызға қозғау салды. Көрдіңіздер? Жалғыз ол жаңа септеу емес, шылау. Шылауды көріңіздер. Қазір ана шылаудың арық түбін білмейді. Ана шылауында кетті деген бір фразеологизмді білуі мүмкін, а шылаудың өзін көріңіздер. Сөйтіп, ол да тұрмыстық сөз. Ол да қазақтың кәдімгі қарапайым малшысы, сондай жүрген адамдардың тіліндегі сөз. Мені көріңіздер, егіншілердің, малшылардың, осындай, мынау ырыс бағушылардың сөздері, былай айтқанда. Қол өнершілер, ырыс баққандар деген қазақтар. Төмен екпейді шоқты, мой.
жылқышыма, қойшыма, ол қыспақтан жатыр. Міне ахан тануды біз жаңа терминологияны айтамыз ғой. Осындайды ескерсек деймін. Сонда біздің термин жасауымыз не ол? Ол ана ғылыми сананы байыту. Ғылыми сана болды қазақта бұрында, бірақ оны жаңа деңгейге көтерді. Осындай нәрсені біз аша білуіміз керек. Осындай бізде аханды айтып отырғанымыз керек. Біз қазір осындай деңгейге шығуымыз керек. Ғылыми тұрғыдан түсінуіміз керек. Теориялық тұрғыдан және аханның кейбір тезистерін теориялық тұрғыдан тиянақ етіп алуымыз керек. Мен осындай айтқым керек. Неге мен көп сөйлеп кетсем белгі бересіздер. Екінші, ахан туралы не айтамыз? Әліпби жасады дейміз. Бірақ ол әліпби жасаған адамдар да болды. Бірақ ахан қалай жасады? Ол әліпбиді жасаған кезде, қараңыздар, жаңа ереке дұрыс айттым ғой. Әліпбидің саны халық тіліндегі дыбыстардың санынан тең түсіп жатыр. Мысалы, қараңыздар, 5 дауыстыны белгілейді, 19 дауыссызды белгілейді. Қанша болады сонда? Қазақтың төл дыбыстары одан саны көп. Міне бір қазір әліпбиге 1/1 деген теорияны айтып жүрміз. Ол амалсыздан бір дыбысқа бірер. Амалсыз біз арғы таба алмағандықтан. Ал ахан қалай тапты? 9 дауыстыны, қанша дауысты әліппен берді. Осында 5 әліппен берді. Көрдіңіз бе? Онан кейін үлкен бір теориялық тезис айтты. Ол қандай тезис? Дауыстылардың билігінде дауыссыздар болады. Дауыссыздарды осы дауыстылардың билігінде жүр. Сондықтан осы заңдылықты біз мақтап алтын заңды ұстануымыз керек. Дауыссыздардың билігінде де. Бұл әліпбиімізге де, орфографиямызға да негіз болады. Осы негізді біз ұстануымыз керек. Енді ахан жазу сызудың бір оңай жолын тапты, халық тезгілерді сауаттандырды дейді. Бұл бір кездегі таным. Ал менің ойымша қазір тіл мамандары ахан жазу сызудың фонологиялық жүйесін жасады, негізін жасады. Ол енді фонологиялық жүйені мен сіздерге қазір түсіндіріп жатсам, ыңғайсыздау уақытта болып кетеді. Енді біздер ақылдасып түсінетін бір жай, жазу сызуды ахан демократиялады. Оғанға дейін жазу сызу демократиялық болды ма? Мәлімет болды. Ол элитарлық жазу болды. Тек қана белгілі жағдайда жазу болды. Міне ахан оны халыққа кең таратып жіберді. Оның жолы қалай болды? Өйткені ахан әліпби жасағанда, грамматиканы жасағанда, ол бірден 12-ші жыл шықты ғой деймін. Осында 12-ші жылы бірінші шықты. Сонда ол кісі мүмкін 10 жыл дайындады ма, 20 жыл дайындады ма. Бірақ өте осыны қатты біраз уақытпен дайындаған сияқты. Енді неге? Ал енді жазу сызуды ахан неге бұрынғы ескі қазақ жазба тілі деген бар. Ескі қазақ жазба тілі осыны енді әсіресе вуздағы оқытушыларымыз осыған мән бере бермейтін сияқты. Ескі қазақ жазба түрки тілі. Түрки тілі деген әркім мысалы ескі өзбек тілі өзінің тілін жасап алды. Ескі татар тілі өз тілін жасап алды. Ескі қазақ тілі өз тілін жасап алды. Ескі қазақ тілінің тегісі қандай? Оның қапқа түскені қандай дегенде, ол ана айқап. Оның айқаптың алдындағы ең бірінші бастауы анау Қадырғали Жабайыр деген тілі. Мәмбет кетіп болды. Ол ескі қазақ тілі. Неге ескі қазақ тілі дейміз? Себебі онда түркилік элемент бар, араб парсылық элементтер халыққа кең таралған. Онан кейін онда қазақтың қарапайым қара сөздері, дыбыстық жүйесі, соның сигнификаттары бар.
көрдіңіз, сигнификат деп отырғаным тек сол халыққа мәдениеттен ерекшеліктер бар. Олар прозалар, мақал мәтелдер сияқты келеді. Міне сонда ақан қазір мен бір-екі ауыз айтайын. Осындай жазуды ақан неге тоқтатты? Ақан оны тоқтатты. Ақан бірден халыққа бет тұрды. Не себепті? Абайды оқыды. Абайды оқығанда осы біздің тіліміз осын жазба тілге айналдырады. Ақан тағы нені оқыды? Фольклорды оқыды. Эпостарды оқыды. Эпостардың өзін жариялады. Қалай келді? Ақан сонан кейін анау Алтайдан бастап Атырауға дейін тілі бәрі бірдей. Сондықтан міне халықтың тілі, міне ана тезисті айтамыз, көп айтамыз, ар жағында мән бермейміз. Халықтың тілі, мына жазу сызу халықтың тілінде болу керек дегенді айтты. Ал біздің ескі қазақ жазба тілі халықтың тілінен түгел қамти алмады. Ақан сонда осылай тезис болды. Ақанның үлкен концепциясы. Біз концепция тұрысын танымыз керек. Ол адам жалпы айтамыз міне, бұл халықтың тілі, қазақтың өзінің тілі. Ақан неге оны айтып отыр? Ескі қазақ жазба тілінен айыру керек. Ол үйрену қиын оны. Оны 3 жыл оқи ма, 7 жыл оқи ма, 10 жыл оқи ма, сөйтіп бар сауаттанады. Ақанның жазуы 3 айда. Міне қалай бағалаймыз. Енді соңғы бір-екі ауыз айтайын. Біз қазақ қандай жазуды пайдаланды? Бәріміз білеміз, ол араб жазуын пайдаланды. Онан кейін төте жазу, соның негізінде төте жазу жасады. Онан кейін немене қайсысы? Араб жазуын өзгертіп латын деді. Онан кейін түйреді. Жоқ. Қазақтар егер арғы тарихқа барса, әліпби шежіресі деген тақырыппен шұғылданып жүріп, одан не шығатынын білмеймін. Бірақ әйтеуір содан байқағаным әліпби шежіресінде. Қазақ әрине мол ар жағындағы араб жазуын пайдаланды. Арабтың ол кезде нәбәти мемлекет болды өзінің. Жеке-жеке мемлекеттер сондай болды ғой соның ішінде. Бірақ біз мына нәрсені ұмытпауымыз керек. Керей Наймандар қай жазуды пайдаланды? Неге оны пайдаланды? Және Керей Наймандардың хандары ақылды болды. Ол ескі бір жазуын пайдаланды. Неге ескі бір жазуын пайдаланды? Неге ақылды болды деген ана Қытайдың иероглифін алмады? Неге Керей Найман жазуы сол анау ескі ұйғыр жазуын пайдаланды? Себебі онда да дала мәдениеті бар, онда да дұрыстық бар. Сондықтан соны тани білді. Иероглифті алған жоқ. Көрдіңіздер ме? Сол Керей Найман жазуы. Енді бұған қандай дәлеліңіз бар дейді ғой. Оны бірінші айтқан Аманжол. Бірақ ары қарай таратып айтпады. Оған мүмкіндік те бермейді ол кезде. Ұлтшылдық болады, басқа да болады, ар жақты насихаттау болады, сондықтан шектеулі. Ал енді кейін қарасақ, оған жанама деректер бар, жанама деректер табылып жатыр. Амандық болса, оны жариялауға тырысамыз. Міне, енді қандай жазу? Тағы да Мәнжу жазуы, Абылай ханның кезінде. Бұл жазулар қайда қолданылды? Бұлар солтүстік шығыс, сонан кейін оңтүстік шығыс. Жетісу хан дейді, солтүстік шығыстан Семей, ар жағы Өскемен, осы аймақты, сонан кейін Монғолияда болған Керей Наймандар осындай отырған кезде қамтыған жазулар. Сондықтан біз жазу шежіресінде, жазу мәдениетіміздің тарихында осы нәрселерді ұмытпауымыз керек. Ақанды айта отыр. Міне Ақан неге ескі қазақ жазба тілінен жаңа бағытқа түсірді дегенде осының себебін айтқым келеді. Сөйтіп халықтық тілге тән қазақтың кәдімгі өз сөйлеп жүрген, егіншінің, малшының сөйлеп жүрген өнерпаздардың,
осылардың шешендердің, билердің сөйлеп жүрген тілін, міне соны жазуға, соның негізінде жазуға тіл жасау. Рахмет сіздерге, тыңдағандарыңызға.